Достар, инкрузис дегеніміз не және саяхаттың артықшылығын айтып өтейін. Лайнер дегеннің барлығы тегін. Бір круизда сіз 3-4 ел, 5-6 қаланы көретін боласыз және саяхатқа ақшаны бөліп жинай аласыз. Айына 100 доллар, яғни 45 мың теңге. Шоу программа, фитнес, бассейн, ойын-сауық, кафе барлығы тегін. Круиздің бағасына 25 және 50 пайызбен тіпті тегін брондай аласыз. Саяхаттап жүріп бизнес жасай аласыз. Күнде жаңа ел, жаңа қаланы көресіз. Және саяхатыңызға инкрузиспен әлемнің барлық жерінен круиз қонақ үй, курорт брондай аласыз. Чемодан тасымайсыз, әр қаладан елдерге маршрут құрмайсыз. Лайнер өзі апарады. Тіпті балаларыңыз болса, лайнерде барлығы тегін қарастырылған. Тіпті балаларға тегін саяхат та бар. Ал енді круизді қалай брондайын деген жандарға Booking пен Aviator сияқты, бұл қонақ үйлер мен әуе билеттерін брондауға арналған қосымша сияқты, круиз брондауға арналған қосымша бізде Инкрузис деп аталады. Яғни Инкрузис компаниясына тіркелу арқылы круизіңізді өзіңіз жеке брондай аласыз. Компанияға тіркелу үшін маған жазыңыз.